Республика партиясы облыстық филиалының ұйымдастыруымен Назарбаев зияткерлік мектебінде пікір сайыс өтті. Мақсат өскелең ұрпақтың саяси сауатын жетілдіру, азаматтық белсенділігін арттыру. Пікір сайысқа облыстың 30 мектебінен 90-нан астам оқушы жиналды. Олардың дені оқу озаттары, олимпиада жеңімпаздары мен мектепшілік шаралардың белсенділері. Мұндай сайыс арқылы ұйымдастырушылар ел ертеңін ойлайтын жас буынды тәрбиелеуді көздеп отыр. Бұл жердегі негізгі мақсат балалардың сөйлеу мәдениетін қалыптастыру, балалардың ұшқыр ойын, өткені бұл балаларға өте қажетті дағдылардың бірі. Жеңімпаз атанған команда республикалық сайысқа жолдама алады. Бұл бір дәстүрге айналатын шаралардың бірі болады деген сенімдеміз. Оқушылар талқылайтын тақырып мемлекеттік деңгейдегі мәселелер. Сондықтан ол жастардан тыңғылықты әзірлікті талап етті. Яғни әр топ таңдалған мәселенің дұрыс бұрыстығын саралап, ұстанған бағытын қорғауға міндетті болды. Бұл пікірсайыстың тақырыбы әділетті, таза және қауіпсіз Қазақстан деп аталады. Енді бұл жерде қазіргі таңдағы еліміздегі экологиялық жағдай, экономикалық жағдай, қала берді еліміздің дамуына жастардың өз ойларын білу, идеяларын білу, соларды ашық айтып, болашақта елдің дамуына қосатын жаңағы өздерінің қадамдарын нық айқындау. Білім білігі мол мамандардан тұрған қазылар алқасы оқушылардың сөз саптауын, таңдалған тақырыпқа қатысты келтірген дәлелдерін саралаумен қатар тіл тазалығымен уақытты да назар қалды. Біздің фракциямыздың атауы ол Эверест фракциясы. Және бүгінгі біздің ең бірінші тақырып қарарымыз ол бұл палата жекеменшік мектептерге тыйым салады деген тақырып. Және мен ойымша бүгін бәрі біз ойлағандай өтеді. Біздің гимназияда жалпы осы дебат ұйымы бар. Кез келген оқушы дебатқа қатыса алады. Және де мен өзім бұндай турнирларға бірінші рет келіп тұрғаным емес. Мен оған дейін де қалалық, сондай мектеп ішіндегі, мектеп арасындағы турнирларға қатысқанмын. Күн ұзаққа созылған пікірсайыс барысында Қазақ лигасында бас жүлде оқушылар сарайының командасына бұйырса, орыс лигасында көші мектебінің тобы жеңіп алды. Енді олар республикалық сында облыс намысын қорғайтын болады. Рауан Дәли, Асланбек Саламатов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.